Ассалаумағалейкум, бүгінгі жиналған қауым. Сіздерді ала келе жатқан тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мен Берістен Сайлау Кенчебекұлы, технология және бюджет факультетінің 2-ші курс студентімін. Өзімнің тәуелсіздік туралы шығармашылығымды қабыл алыңыздар. Қазақстан біздің кіндік кесіп, қанымыз тамған туған жеріміз. Халқымыздың азаттық жолындағы сан ғасырлық тарихы бар. Ерлік пен ерліктің талай үлгісін көрсете білген ата бабаларымыздың табанды күрестің арқасында қазақ деген іргелі елдің шаңырағы көтерілді. Пешенесіне талай тағдыр батпандай қайғы мен қасірет жазған халқымыздың азаттық үшін туылған ақтық ұлымызы желтоқсан жаңғырығына айналды. Әлемді дүр сілкіндірді. Сол сілкіністе бастау алған азаттық күресі 1991 жылы тәуелсіз болып салтанат құрды. Желтоқсан оқиғасы біздің мемлекетіміздің тарихындағы үлкен оқиғалардың бірі. Ол тәуелсіздіктің бастауы. Бұл күнді естен шығармауға тиіспіз. Қанша жыл, қанша ғасыр өтсе де ұмытылмайтын оқиғалар болады. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы да үйдің әңгімесі емес, күлкі ауыз құрды қаралып кеткен ғаламат тарихи оқиғалардың бірі. Ол халық жүрегінде мәңгі сақталады. Тәуелсіздік рухы күшті ғажап күн, бізге оңай келген жоқ қой азап күн, еркіндіктің желбіретер көк түбін біз жастарымыз болашағы қазақтың. Сынға салған тәуелсіздік тарланын құрбан еткен ел алдында баршаңын көп ұзамай қуандырып еліміз орындадық батырлардың 91-де арманын. Енді міне егеменді еліміз ойнап күлу бақытты да жеріміз. Тарихпен тереңдікке бойлаған жасай берсін тәуелсіздік еліміз. Рахмет.